тарих ағай сәлем достар бүгінгі тақырып қасым хан жайлы болады ендеше бастайық 16-шы ғасырдың басындағы ұлы тұлғалардың бірі ретінде танылған қазақ жерлерін біріктіруші қасым хан болды оның билік құрған кезінде қазақ хандығы қуатты айналды қасым хан ел басқарған жылдары еділмен жайық деңгейі аймақ бір біржола хандық құрамына енді кең байтақ аумақта қоныстанған далалықтардың билеушісі ретінде ол қазақ халқының этникалық аумағының қалыптасу үдерісін жүзеге асырды Қасымхан қарамағында жүз алпыс мыңға жуық жауынгері болды ал жасақ жинаған жағдайда қазақ әскерінің саны үш жүз мыңға дейін жетті авторы белгісіз алам ари и шах исмаил шығармасында қасым хан туралы таңғажайып дерек кездеседі иіліп сәлем берген соң жәнібек сұлтанның көзі бір сәт қасым ханға түседі қараса патша өзінің тағында аруақтанып отыр екен тағы таза саф алтыннан жасалған тақтың төрт бұрышы арыстанның жолбарыстың қобыланның аждаханың бастарымен және құстардың суреттерімен өрнектелген екен міне осындай таққа қазір шавкат біздің батырымыз отыр Мұхамед хайдар дулатидің қасымхан хан өз билігін дешті қыпшаққа таратты бұл жұртта жошы ханнан кейін одан құдіретті хан болған емес деп дәріптеуі қасым өз заманында ерекше беделді болғанын қартады. оның саяси ұстанымы мен халқына деген қамқорлығы ұлы мамашқа айтқан мына сөзінен айқын білуге болады менің бір арманым қазақ жерін тәуелсіз елге айналдыру болды және мен оған қол жеткіздім енді өзге мемлекеттер секілді дамып гүлденіп жетілуі тиіс халқымыздың атын биік ұста оның мәдениетін салт дәстүрін әрқашан құрметте егер сен халықтың бірлігін сақтап қалғың келсе елде біліншілік жол бермеу керек екен қасымхан қоғамдық және мемлекеттік өмір қалыптарын сақтап қалу үшін әдет құқығын жаңғыртты кейбір ескі заңдарды жойып сол тарихи дәуірдегі қазақ қоғамының өмірлік жағдайларына бейімделген жаңа құқықтық заңдар жинағын жасады бұл халық жадында қасым ханның қасқа жол деген атпен сақталып қалды қасым хан көрші елдермен тату болуға тырысқан екен әлихан бөкейхан қасым хан туралы былай дейді қасым хан өте ә, қазақ халқын біріктіру арқылы үлкен әскери күшке ие болды қарауындағылардың бақытына орай ол өзінің бейбітшілік саясатымен халықтың ыстық ықыласына бөленді есімі ерекше әйгілі болды деп жазған екен ал құрметті достар бүгінгі тақырып бойынша сіздерге қазір үш сұрақ қоямын дайынсыздар ғой дұрыс жауабын соңында жаза кетем ендеше бастайық Қасымхан қай ғасырда өмір сүрді а – ғасырдың басы б – ғасырдың басы в – ғасырдың басы екінші сұрақ қасымхан шығарған заңдар жинағы қалай аталады қасым ауыр жолы қасымханның ханның заңдар жобасы соңғы жауап қасымханның ханның қасқа жолы үшінші сұрақ қасым хан қарамағында қанша әскер болды а 160 алпыс б 250 в құрметті достар кім барлығына дұрыс жауап берді кім қателесті комментарий бөліміне жазып кетіңіздер бағалаңыздар қазақ тілді контентті қолдайық тарих ағай